Міндетті түрде астында сандық нотасы болады. Сол арқылы үйрене аласыздар. Видеоның соңына дейін көріңіздер. Қайырлы күн, құрметті достар. Біз 5 минутта бір ән үйрен айдарын бастап жатырмыз. Яғни сіз 5 минутта, біз 5 минутта үйренуге болатын әндерді немесе күйлерді үйренудің жолдарын көрсетеміз. Яғни ол бізде сандық нотада болады, барлығы жеңіл, оңай тәсілде. Осы видеоларды сіз өткізе алмас үшін біздің каналға міндетті түрде жазылып, өзіңіз қандай әндер, күйлерді үйренгіңіз келеді, соны комментарияға жазып, біздің видеоларымызға лайк қойып кетіңіздер, достар. Достар, естеріңізге сала кетейік, біздің мынандай домбыра үйрену сандық ноталар жинағы кітабымыз бар. Бұл жерде бізде 50-ден аса 50 ән күйдің, мына бірінші бөлім бізде осыда 50 ән күйдің сандық нотасы жинақталған. Міне, мазмұн осы жерге қойып кетемін. Және де дәл осының бізде екінші бөлімі шығады бұйырса. Сол бірінші бөлімін және екінші бөлімін алам деушілер болса, мынау көрсетілген номерге алдын ала заказ, яғни берсеңіздер болады. Осы Қазақстанның кез келген қаласына почта арқылы салып жібереміз. Негізі біз Шымкент қаласындамыз. Бүгін бізде Happy Birthday, яғни туған күнімен. Оны барлығы біледі, кез келген туған күн ол әнсіз өтпейді. Сол әнді үйренетін боламыз. Бұл бізде тек қана астыңғы шекте ойналатын ән. Соны бірінші қазір тартып көрсетейін. Happy Birthday әні, бұл ең бірінші біз мына жерде қағысын үйреніп алайық. Тек қана бас бармақпен астыңғы шекті шерту әдісі арқылы ойнайтын боламыз. Ең бірінші бізде қатарымызда 0, 0, екі рет ашық, яғни 0, 0, екінші перне бірінші саусақпен 2 және 0, 0 және 5, екінші саусақпен 5 және 4 төмен қосамыз. 0, 0, 2, 0, 5, 4. Келесі екінші қатар 0, 0, 2, 0 және енді 7-ні аламыз, жетінші пернені 7, 5, келесі 0, 0 ашық 9, 9, 5 төмен, былай артамыз, тартамыз астыға қарай және 7, 0, 0, 9, 5, келесі 4, 4, 4, 4, 3 рет және 2, 2. Бұл үшінші қатарымыз. Және соңғы қатары 10-нан бастаймыз. 10, 10, 2 рет, 9 төмен, 5 төмен және 7, 5. Төртіншісін қосамыз. 10, 10, 9, 5, 7, 5. Барлығын бірге тартып көреміз.